Көктем маусымында Нұрбол Нұрсағатовтың қабылдауына келген тұрғындар аталған аумаққа қоғамдық орын салып беруді сұраған болатын. Мердігер ұйым 2 ай көлемінде тиісті жұмыстардың жүргізіп, қазан айында құрылыс жұмыстарын аяқтады. Бүгін Семей қаласының мәдениет бөлімі аудан тұрғындарына мерекелік көңіл күй сыйлап, концерттік бағдарлама ұсынды. Мерекелік шараға қала әкімінің орынбасары Рамиль Досмағамбетов қатысты. Досмагомбетов Рамиль Майшуланович, заместитель акима города Семей. Ағымдағы жылы Семей қаласында 10-нан аса қоғамдық кеңістік бой көтерді. Олардың басым бөлігі қаланың шеткері аумағында орналасқан. Аталған аумақтардағы жұмыстар аяқталды. Қала әкімінің тапсырмасымен балаларға қуанышты көңіл күй сыйлау мақсатында аниматорлардың қатысуымен әр жаңартылған аулада мерекелік іс-шара ұйымдастырылуда. Сондай-ақ жақын күндері Шығыс кентіндегі Декоративная көшесіндегі қоғамдық кеңістіктің ашылу салтанаты өтетін болады. 11 общественных пространств. Семей қаласында 576 аула бар, оның 90%-ның тозығы жеткен. Биыл 150-ден астам тұрғын үйді қамтитын 60-тан аса ауланы күрделі жөндеуден өткізіп, әр жыл сайын аулаларды кезең-кезеңімен жөндеу жоспарланған. Жөндеу жұмыстар кезінде жер асты желілері толықтай ауыстырылды. Сондай-ақ балаларға арналған футбол алаңдары мен ойын алаңқайы, демалыс аймағы жабдықталған. Халқы, бүгінгі қуаныштарыңызбен құттықтаймын бәріңізді. Қуаныш құтты болсын. Енді осы жерде балаларға арналған ойын ошағы құрылып, бәріміз үлкен кіші қуанып жатырмыз. Әсіресе балалар емес, үлкендер қуанып жатыр. Не немере бар, шөбере бар, өскен жатқан. Енді асқа іздемей, жақын арада жүгіріп, балаларымызды ойнатқанға. Бәрі балалардың болашағы үшін деп жатыр ғой. Өте жақсы болды, қуаныштымыз. Бәріне рахмет. Осында келіп жатқан жастар мен жүгіріп жүрген, бәріне рахмет. Балалар, немерелеріміз, шөберелеріміз, қуаныш құтты болсын. Осында алысқа ұзамай, осы жерде ойнап, тіпті үлкендер өзіміз жетектеп әкелеміз. Мамалар, папалар жұмыста, қуаныш құтты болсын. Бүгінгі аулалардың ашылуына Семей қаласының әкімдігі ойын-сауық бағдарламаларын ұйымдастырып, кенттердегі кішкентай тұрғындар үшін турнирлер өткізді. Айыл Мұрахымжан, Ерзат Қасембай, Арлан Исаков, Арнай ТВ-6 телеарнасы.